Баянаулы ауданында бір табын жылқы мен сиыр жайылымсыз қалды. Биыл мамыр айының ортасында жергілікті жер қатынастары бөлімі жер учаскелерін жалға беру бойынша конкурс өткізген. Ол аумақты еш жерде ресми түрде тіркелмеген шаруа қожалығы жеңіп алыпты. Осы орайда құзырлы органдар әкімшілік іс қозғады. Сотқа конкурсқа қатысып құжаттары өтпей қалған азаматтардың бірі жүгінді. Ол заң өкілдеріне Баянауылдың 26 жастағы дене шынықтыру пәнінің мұғаліміне 3000 гектар жер телімі заңсыз берілген жайында айтқан. Конкурс ойнатылған уақытта тіпті мұғалімнің шаруашылығы және малды болмаған жеткізді. На конкурс по Бірлікскому сельскому округу. Бірлік ауылдық округі бойынша конкурсқа 2605 гектар жер учаскесі шығарылды. Осы лот бойынша комиссия шаруа қожалығын жеңімпаз деп таныды. Конкурсқа қатысқан өзге де шаруалар мұнымен келіспей, сотқа арыз берді. Естественно, не соглашаюсь, поскольку он не был признан победителем. Сотқа дейінгі тергеу басталды. Нәтижесінде жер комиссиясы заңнамада белгіленген рәсімдерді сақтамағаны анықталды. Конкурсты өткізу үрдісі ашық болуы керек. Міндетті түрде әлеуметтік желіде аудио және бейне жазба болуы тиіс. Алайда Баянаулы ауданының жер қатынастары комиссиясы қатысушылардың өтінімдері бар конверттерді ашу және дауыс беру кезінде ғана бейне жазба жүргізген. Онда комиссияның өтінімдерін талқылау және қатысушылардың конкурстық ұсыныстарын салыстыру бөлігі жазылмаған. По итогам конкурса победителем. Конкурс қорытындысы бойынша жер комиссиясы шаруа қожалығын жеңімпаз деп таныды. Ал қожалық болса құзырлы мекемеде тек 27 мамырдан ғана тіркелді. Яғни ол уақытта конкурс өтіп кетті. Жер комиссиясы еш тексеріс жүргізген жоқ. Дәлірек айтсақ, конкурста жұмыс істемейтін шаруа қожалық жеңімпаз болып танылды. Через 16 дней. Жер комиссиясының шешімі заңсыз болып шықты. Сот актілері заңды күшіне енгеннен кейін ғана орындалуы тиіс. Сондай-ақ Павлодар облысы әкімінің назарына Баянаулы ауданының әкімдігі мен жер қатынастары бөлімі тарапынан жасалған заң бұзушылық әрекеті жеткізіледі. Әйгерім Тоқпанқызы, Евгений Мягченко, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.